Ресейдің байланыс операторлары санкциялардың салдарынан енді бұрын қолданылған құрылғыларды өзге достас елдерден сатып алуға мәжбүр. Өйткені мобильді интернетке трафик ұлғайып, станциялар істен шығып жатыр. Құрылғыларды шығаратын еуропалық Ericsson, Nokia компаниялары Ресейде жұмысын тоқтатқан еді. Ал қытайлық Huawei қондырғылар тасымалы бойынша жаңа келісімдерді тоқтата тұру туралы шешім қабылдаған. Ал Қазақстан 5G-ге көшуге дайындалып жатыр. Осы аптада үкімет осы бағыт бойынша жұмысты пысықтады. Былтыр Астана мен Алматы, Шымкент қалаларында жеке операторларға 5G технологияларын сынауға рұқсат етілген еді. Әлихан Смайылов механизмдерді қайта қарап, жаңартылған ұсыныстарды әзірлеуді тапсырды. Мобильді байланыстың 5-ші кезеңіне қашан өтетініміз әзірге белгісіз. Қосылған күннің өзінде жылдамдықпен бірге тариф те ұшатын шығар. Қазірдің өзінде абоненттерден интернет сапасына қатысты шағым көп. Бұрын бір айға жететін мегабайттар мезгілінен бұрын таусылып қалады. Ауыл түгіл бас қаланың біраз ауданында байланыс аясынан тыс жерде жүретініміз тағы бар. 5G қосылатына қуанып интернет игілігін көргіміз келеді әрине. Бірақ неге екені пандемия кезінде оқушылардың онлайн сабаққа қатысу үшін ағашқа не қора төбесіне шығып кеткені еске түсе береді. Оңғар Алпысбайұлының материалы. Алиман Мырзатай медиа саласында жұмыс істейді. Барлық шаруасы интернетке байланған. Ақпарат іздеу, сурет, видео жүктеу міндетіне кіреді. Тіпті тапсырмалар да осы әлеуметтік желі арқылы беріледі. Алайда тура бұрынғы тарифін бүгін түкке жетпейтін болды дейді ол. Мен 2670 теңге бір айға тариф салатынмын. Сол бізге бір айға жететін еді, тіпті артылатын. Қазір енді соңғы осы 3 ай болды. 15 күнге жетпейді біздің тарифіміз. Уже күндіз бізге жаңағыдай хабарлама келеді. Сіздің осы бір күнге берілген тарифіңіз бітті деп. Интернетті қайта қосу үшін нөміріме жайғана ақша салсам болмайды. Міндетті түрде басқа пакет сатып алуым керек, немесе сол тарифімді қайта қосуымға жетпейді кейіпкеріміз. Қайтадан ақша салып, сол тарифті қайтадан қосамын. Сол уақытта маған бір айға 2670 теңге жетпейді. Сонда 5000-ның сыртында ақша кетіп тұр маған тариф қосуыма. Ал байланыс операторлары бұрын қосылған тарифтерге қызмет көлемі өзгертілмейді. Ұялы телефон арқылы сөйлесу және интернетті пайдалану соңғы жылдары еселеп артты дейді. Тарифтердің екі түрі бар. Ол, яғни, мұрағатты, архив деп айтамыз, және қазіргі кездегі қосылатын тарифтер. Мұрағатты тарифтерде бұрыннан бері қосылған абоненттер қолдана бере алады. Оның өздерінің бағалары және өзінің жаңағы қызметтері бар. Қазір әлеуметтік желілерде, смартфондарда жыл санап жетілдіріліп жатыр. Кез келген адам сапасы жоғары контент түсіріп, интернетке жүктей алады. Сәйкесінше, оны жүктеген адам да, көрген адам да бұрынғыға қарағанда көбірек трафик жұмсайды. 720 HD сапасындағы видеоны 1 минут көру үшін 60 мегабайт жұмсалады. Ал 1080 HD-да қарайтын болсаңыз 130 мегабайт. Байланыс операторлардың зерттеуі бойынша Қазақстанда интернетті пайдалану көлемі жыл сайын 30-40% артып жатыр. Сәйкесінше, бұрынғы көрсеткіштермен есептелген тарифтер жеткіліксіз болып қалады. Біз арнайы зерттеу жүргізіп, халық нені көбірек тұтынатынын анықтаймыз. Жаңа тарифтерді сол ақпаратқа сүйене отырып құрамыз. Ал ескі тарифтерді өзгертерде бір ай бұрын абонентке хабарлама жібереміз. Көбі бұрынғы тарифіміз қымбатта деп шағымданады. Біз оның бағасын ғана емес, ай сайын берілетін SMS, тегін минуттар мен мегабайттардың да көлемін өсіреміз. Яғни тұтынушы бір тарифті айына екі рет қоспай, сәл қымбатырақ төлеу арқылы толық бір ай пайдаланғанын қалаймыз. Енді байланыстың бағасына тереңірек тоқталайық. Мемлекет тарапынан бағаны реттеу жүргізілмейді. Операторлар нарық заңына сәйкес төлем көлемін өздері бекітеді. 1800 теңге абонентке плата. Жете ме бір айға? Иә, жетеді. Айына 3000 салам, минута бәрі жетеді бір айға. Айына 2000 теңге салам, сол бір айға жетеді. Wi-Fi-сы жетпейді. Сапасы нашар. Левый берегте осы кейбір жерлерде ұсталмай қалады, даже звонок исходящий шықпай қалады. Иә, сапаға қатысты ауыл аймақ тұрмақ ірі қалаларда да сын көп. Оған министрліктің мына ақпараты дәлел. 2022 жылдың басынан бері 206 тексеріс жүргізілген болатын, оның ішінде 49 миллионға жуық айыппұл салынған болатын. Алайда операторлар аз ғана айыппұлды қиындықсыз төлеп, әдеттегі жұмысын жалғастыра береді. Сондықтан салынатын айыппұл көлемін 10 есе арттыру жоспарланып отыр. Министрліктің бұл ұсынысы қазір парламенттің қарауында жатыр. Қазір Қазақстан халқының саны 19 миллионнан асты. Жер көлемі бойынша әлемде 9-шы орындамыз.
яғни бір шаршы шақырымға шамамен 7 адамнан келеді. Енді қарапайым логика. Әлгі бір шаршы шақырым жерге ұялы байланыс орнату үшін сол 7 адамның төлемі пайдаланылады. Оның үстіне олардың барлығы бір оператордың емес. Бірі Билайн, бірі Кесел, енді бірі Теле2-нің қызметін пайдалануы мүмкін. Бұл орташа есеп. Себебі біз бұл жерде телефон ұстамайтын адамдарды, балаларды және ұялы байланыспен қамтылмаған аумақтарды есепке алып отырған жоқпыз. Ал тура осында есеппен әлемдегі халқы ең тығыз орналасқан Монаконы есептесек, бір шаршы шақырымға 18700 адамнан келеді. Яғни шағын ғана аумаққа байланыс орнату үшін сол 18700 адамның төлемі пайдаланылады. Сарапшының пікірінше, бізде ұялы байланыспен қамтудың өзіндік құны қымбат, сондықтан бағаны төмен ұстап тұру мүмкін емес. Қазақстандық байланыс операторларының табысы теңгемен есептеледі, ал қызмет көрсету үшін қажетті құрылғылардың барлығын доллармен сатып алады. Себебі ондай технологиялық құрылғылар бізде өндірілмейді. Сапалы байланысты қамтамасыз етіп тұру үшін жыл сайын жаңа сападағы құрылғылар мен оның бағдарламаларын сатып алып тұру керек. Мобильді байланыс пен интернеттің қажеттілігі әсіресе қашықтан жұмыс істеу және онлайн оқу форматы кезінде күрт артты. Шалғайдағы ауылдардың барлығын дерлік байланыспен қамту қажеттілігі туды. Бір ауылда 40-50 ғана отбасы тұруы мүмкін. Оларға байланыс тарту үшін станция орнату керек. Ондай базалық станцияның құмы кемі 100, әйтпесе 200 мың доллардан асады. Оның үстіне сол базалық станцияға орталықтан сым тарту қажет. Ол да қыруар шығын. Ал нарық заңдылығы бағаның бассыз кетуіне жол бермей тұр. Статистикаға сүйенсек, әлем елдерімен салыстырғанда біздегі баға біршама жақсы. Халықаралық электробайланыс ұйымының есебіне сәйкес Қазақстан Республикасы 37-ші орын алады жалпы байланыс қызметіне қол жетілімділік бойынша. Ал оның ішінде ұялы байланыс пен тарифтерді қол жетілімділігі бойынша 7-ші орында алады. Дегенмен мұндай зерттеу жүргізіліп рейтинг түзілгенде көбіне қол жетілімділік пен баға ғана зерттеледі. Халықтың ай сайынғы орташа табысы ескерусіз қалып жатады. Ал егер де сіздің кірісіңіздің қанша пайызы телефоныңызға тариф қосуға кететіні ескерілетін болса, тізімдегі орнымыз төмен түсіп кетуі әбден мүмкін. Оңғар Алпысбайұлы, Дәулетбек Әбдірахманов, Аршын Ахмет, Апта.